Бүгін сіздердің назарларыңызға психрометрді таныстыратын болам. Психрометр екі термометрден тұрады. Қызыл сынап тұрған ол бөлмедегі құрғақ ауаның температурасын көрсетіп тұрады. Ал көк сынап тұрғаны ол біздегі ылғал ауаның температурасын көрсетеді. Енді мына жағына қарайтын болсақ, бұл психрометрдің міне құрғақ ауаны қызыл, ал көгіміздің ішінде кішкентай мынандай мата бар, иә. Енді осыны біз аламыз да мынандай өзінің қалташасы бар. Осыған ылғалдылықты келтіруіміз үшін біз осы қорапшаға, кішкентай қорапшаға су не болмаса спирт дейміз, осыған тамызамыз, құямыз. Содан кейін мынаны батырамыз осыған. Содан кейін бұл өзінің бойына суды жинай бастайды. Міне көріп тұрғандарыңыздай кішкене су төгіліп жатыр мына жерде. Міне біз қазір матаны суға батырдық. Енді ол өзінің бойына суды жоғары қарай көтерді. Термометрге дейін ылғалдылықты әкелу керек. Бұл ылғал ауаның температурасын көрсетіп береді. Бұл ылғал ауаның температурасы бізде мына шкала бойынша қараймыз. Әзірге психрометрімізде кішкене ылғалдылық жеті басын біраз температураға. Мынау түсіп бара жатыр шкаласы. Мынау сол қалпында бөлме температурасын сақтап тұр. Сондықтан кішкене ылғалдылық температура бізде біраз деңгейге дейін жеті басын. Оған келген сіздерге мынау психрометр кестесімен қалай жұмыс жасау керек, соны талдап өткім келеді. Мына жерде қарап отырсаңыздар, құрғақ температураның көрсетуі деп тұр да. Яғни 15, 16, 17, 18, 19. Сол біздегі міне қарап отырсаңыздар, мына қызыл термометр тұр ғой. Осының көрсетуін осы бағанадан іздейміз. Ал мына жерге қараңыздар, айырмасы дейді. Қандай менен? Құрғақ пенен ылғал температураның айырмасы дейді. Ойлап отырсаңыз, ылғал температурамыз қазір 300 өлшеп алатын боламыз. Соны мынадан мынаны азайтамыз, соны айырмасын 300-ден қараймыз. Соны қараймыз да, сонымен сәйкес келіп тұрған, мысалы үшін айтайықшы, 28 градуста десе, екеуінің айырмасы 4 болатын болса, екеуінің келісу нүктесінен қарай саламыз ғой, 66%. Яғни бөлмедегі салыстырмалы ылғалдылық 66% деген сөз. Бұл бөлменің аса құрғақ болып кетпесін үшін, не болмаса бөлменің ылғал болып кетпес үшін бұл құралды кеңінен қолданады. Яғни бізде заттарды, шикізаттарды, жемістерді, кітаптар қоймасында складтағы температураның салыстырмалы ылғалдылығын проценттік күйде қарап отыру керек. Енді 65-70% көлемінде қалыпты жағдай деп. Ал одан көбірек болып кететін болса, онда құрғақтығы асып кетті деген сөз. Не болмаса одан төменірек түсіп кететін болса, онда бізде ылғалдылық артты деген сөз. Мысалы үшін 40-45, онда көгеру пайда болады да. Сондықтан бұл кестені ұлттық бірыңғай тестте осыған байланысты есептер көп кезігеді. Сондықтан мынандай таблицаны, яғни кестедегі мәндердің қайсын қай жерден қалай табу керектігін білуіміз керек.